Атыраудағы кітап аманат кітап орталығында жазушы драматург Рахымжан Отарбаевтың жары Сәуле Отарбаевамен кездесу өтті. Ашық диалог алаңында қаламгерлердің өмірі, шығармашылығы, руханият, қоғамдағы өзгерістер туралы көзқарасы, оқшау ойлары туралы сөз болды. Кездесуге жастар қауымы қызыға жиналған, оларды өткір тілімен кесіп айтатын жазушының дара мінезі, кейінгі буын жастарға деген берген бағасы қызықтырды. Қаламгердің жары болса, көпшілік біле бермейтін қырларын, артында қалған мол мұрасы, руханият қорының қызметі туралы әңгімеледі. Соңғы кезде аманат партиясында жақсы үрдіс қалыптасыпты. Аманат өзіне мүше емес адамдарды да шақырып, ой бөлісіп, пікір талас ұйымдастырып жатыр екен. Бүгінгі әңгіме қазақтың классик жазушысы, Атыраудың төл перзенті Рахымжан Отарбаев жөнінде болды. Әдебиет жөнінде, өзім педагогикада жүргеннен кейін педагогика туралы да сұрақтар болды. Рахымжан Отарбаевтың жан-жары Сәуле Отарбаева келіп өзінің жаңағы кезіндегі естеліктерімен, өзінің қазіргі жастарға деген өсиетін айтып жатыр. Кезіндегі Рахымжан ағамыздың сонда бір маңызды сәттерінде қасында болған қызықты оқиғалармен бөлісіп, осындай өзінің елеулі әңгімелерін айтып жатыр. Бұл қазіргі жастарға тәрбиелік мәні зор диалог алаңы деп ойлаймын. Павлодарда кітап аманат жобасы аясында ақын жазушылармен кездесу өтті. Егіске аманат партиясының облыстық филиалы мұрындық болған кездесу барысында ақындар өлең оқып, әдебиет төңірегінде әңгіме өрбітті. Шараға жақындағана Ұлы Дала байқауының балалар әдебиеті аталымы бойынша жеңімпаз атанған Нұрбек Кеңесбай да шақырылды. Ол байқаудан алған әсерімен бөлісті. Жүлделі болған Әнипа апаның Қара қазаны шығармасының мазмұнына тоқталды. Айта кетейік, Павлодар облысы 2 жыл қатарынан Ұлы Дала байқауының балалар әдебиеті аталымы жүлдені бермей келеді. Өткен жылы осы аталымда ақын Алпысбай Хонж иеленген болатын. Туыстарына жіберу жерген баласы кететін жолға салып жүретін кезде айтады, шытқа қазанның күйесін түйіп қолына ұстап жүреді. Менің қазанның дәмі тартсын, сен қайта келіп сол қазаннан дәм тататын бол деген сияқты. Сондай бір идеямен, сондай бір оймен жаңағы баласын шығарып салады. Ол енді бағып алған баласы, ол үшін мен кейін есейіп келеді. Бұл жалпы әртүрлі жанрларда жұмыстар жолданған болатын. Поэзия, журналистика дейміз, проза, балалар шығармашылығы, әртүрлі жанрларда жұмыстар болды. Сондықтан біз өте қуаныштымыз. Бүгін таңда біздің Ертіс баян өңірімізден жеңімпаз атанғанына. Сондықтан барша қатысушыларды да құттықтаймыз.